Жапондар құрастырған Айбу атты мына робот итті темір демесен кәдімгі үй жануарынан аумайды. Айтқаныңды түсінет, көрет, берілген бұйрықты бұлжытпай орындайды. Тіпті адамның бет-бейнесімен ара қашықтықты дәл ажыраталады. Қожайынның көңіл-күйін түсініп, ыңғайына қарай қызмет етеді. Бұл Алматыда ашылған роботтар саябағына келген ақылды роботтың бірі. Ерекшеліктерін айтып кетсек, оның құлақтарында дыбыстар бар, дыбыстарды естейді. Сонымен қатар Айбоның алдында камера орналасқан, арнайы камера арқылы жаңағы айналадағы адамдарды қарай алады. Және де содан кейін бірнеше командаларды орындай алады. Айбо сонымен қатар жүре алады, міне көріп тұрғандай. Сонымен қатар жатай алады. Алматыда ашылған халықаралық көрмеге Айбодан өзге 20-ға жуық робот қойылған. Озық құрылғылардың қызметі өте жетілдірілген. Келушілердің сұрағына нақты жауап беріп, айтқан өтініштерін орындап жатыр. Мына динозавр баласының аты Плео екен. Құрастырушылардың айтуынша туа бітті мүгедек, яғни ДЦП диагнозы қойылған балаларға таптырмайтын ойыншық. Бас сүйегінде жасанды интеллект бағдарламасы бар. Сол арқылы өз тұратын үйге қожайыннан ыңғайланып мінез құлқын қалыптастырады. Адам сияқты сағынып қуанады, немесе ашуланып қалады. Өзіне қауіп төнгенін сезсе, сақтық шараларына көшеді. Ал көрмеге келушілер мұндай ерекше роботтарды бұрын-соңды көрмегендерін айтып, аң-таң болып жатыр. Бізге бұл роботтар паркі неше түрлі әсер берді, және өте қызықты екен. Жаңа технологиялар, қаншама қызықты роботтар. Тіпті роботтар сіздің сөзіңізді түсінеді екен, балаларға да өте қатты ұнады. Жаңа кішкентай інімді робот көлікке мінгіздім, ол өте қатты қуанды. Және де ол осы парктің ішін аралап шықты, және де жақсы әсер алды. Адамзат ақылының осындай зор жетістігін қызықтап қана қоймай, үй тірлігінде пайдалануға болады. Екі көзінің орнына видеокамера орнатылған мына өрмекші робот өте қырағы, жүрісі жылдам. Оған пәтерді алаңсыз сеніп тапсырып кетуге болады. Көрмеге қойылған мына спорттық бейне ойында келушілерге қатты ұнады. Қабырғадағы бағдарламадан қалаған спорт түрін таңдап, виртуалды түрде ойнауға болады. Наша выставка парк роботов представляется. Роботтар саябағы деп аталатын біздің көрмеміз заманауи технологияның және роботты техниканың жетістіктерін көрсету үшін ашылды. Оған қоса виртуалды орталықтарымызды да көріп отырсыздар. Біз келушілерге тек теледидар арқылы көрген роботтарын қолмен ұстап, жақыннан танысуға мүмкіндік береміз. Көрмеге Канада, Швейцария, Франция, Ресей сияқты бірнеше елдің әлемге танылған роботтары қойылды. Роботтар саябағындағы ең үлкен робот мына квадроцикл. 2016 жылы Ресейде жиналыпты. Бір қуаттап алғаннан кейін 100 шақырым қашықтықты осы көлікпен жүріп өтуге болады. Ал кеудесінде орындығы бар мына роботқа отырып қыдыру кішкентай бүлдіршіндерге ерекше әсер қалдырғандай.